Ақтоғай ауданының білім беру бөлімі каникул 2021 бағдарламасын әзірлеген. Аталмыш жоба балалардың жазғы демалысын пайдалы іспен, яғни сауықтыру және жұмыспен қамтуын ұйымдастыруды көздейді. Биыл барлығы 2000-ға жуық оқушыны қамту жоспарланып отыр. Ақтоғай ауданында 1-4 сынып оқушыларына арналған мектеп жанындағы лагерлер жұмысын бастады. Жалпы 690 оқушы демалысын өткізіп жатыр. Әлеуметтік қорғалмаған отбасы санатынан 154 оқушы үшін жолдама тегін, қор есебінен төленген. Басқа балаларға ақылы 7500 теңге құрайды. Сондай ақ біздің ауданымыздың демеушілері сол жолдамаларды сатып алуға өте үлкен көмек көрсетеді. Аудан орталығында орналасқан жалпы білім беретін Абай мектебінде де балалардың жазғы демалысы ұйымдастырылды. Бірінші ауысымда бастауыштың 70 оқушысы тынығып жатыр. 5 топ құрылды, және 5 топтың ішінде 70 бала кіреді. 8 тәрбиеші сол кісілермен, сол балалармен жұмыс жасайды. Және де әртүрлі үйірмелер, робототехника, орыс тілі, ағылшын тілі үйірмелері, сұңқар клубы жұмыс жасайды. Адал ұрпақ клубтары өте қызықты балармен шара өткізеді. Бөліп айтары, шілде айынан бастап жоғары сынып оқушылары жеке кәсіпкерлерде, шаруа қожалықтарында жұмысқа орналасатын болады. Сондай-ақ 5-ші шілдеден бастап Жоламан ауылы жанында орналасқан лагерь өз жұмысын бастайды деп жоспарланған. Өткен жылы ол күрделі жөндеуден өтіпті, бұған 21 миллион теңге бөлінген. Ғимараттың іші мен сыртында терезелер, есіктер, шатырлар, едендер, электр бөліктері ауыстырылып, қабырғалар сырланды. 2 маусымда 80 оқушы демалысын өткізбек. Мөлдір Бүлтекова, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.